Батыс Қазақстан облысында туған өлкені түлетуге мүдделі меценаттар көбейіп келеді. Мәселен, былтыр өңірде кәсіпкерлердің қолдауымен 71 жоба жүзеге асып, 2,5 миллиард теңге жұмсалды. Рухани жаңғыру аясында жүздеген ауылда әлеуметтік нысандар жөнделіп, спорттық кешендер бой көтерді. Қазір Теректі ауданының Федоровка ауылында жергілікті кәсіпкердің қолдауымен дене шынықтыру әрі сауықтыру кешені салынып жатыр. Ақжайық атырабындағы туған ауылын түлетуге атсалысып жүрген азаматтардың бірі кәсіпкер Сержан Идиятов. Ол Теректі ауданының орталығы Федоровка ауылындағы орта мектепті 25 жыл бұрын бітірген, бірақ білім нәрімен сусындатқан тәрбие ошағын ешқашан ұмытқан емес. Мектептің қамқоршылық кеңесіне мүше болғандықтан көмекке мұқтаж ауылдастарына әркез қолдау көрсетіп тұрады. Қызықты каникул күндері аяқталып, алғашқы қоңырау үні сыңғырлайтын күнде таяу, сондықтан мектеп ұжымымен тағы бір кеңесіп алған артық етпейді. Твою деятельность как спонсор. Ол демеуші ретінде мектебімізге үлкен қолдау танып келеді. Бұған дейін музыкалық аппаратура мен спорт құралдарын сатып берді. 15 шақты шәкірті спорттық киімдермен қамтыды. Біздің мектепте 50 шақты қолдауға зәру отбасының балалары бар. Сержан секілді азаматтардың көмегі бірінші кезекте соларға керек. Қазір кәсіпкер ауыл тұрғындарына арнап дене шынықтыру, сауықтыру кешенін салып жатыр. Қадалары қағылып, қабырғасы қаланып жатқан нысанда 20 шақты ауыл тұрғыны еңбек етіп жүр. Барлық талаптарға сай келетін 100 адамдық қоғамдық монша мен жүзу бассейндеріне аз қамтылған отбасыларының балалары тегін кіре алады. Мұқтаж жандарды қолдауға мүдделілік танытқан меценат бұл мақсатқа 150 миллион теңге көлемінде өз қаржысын салып отыр. Осы облысы бәрі жақсы, уақытымен ақша төлеп жатыр. Осы елге осындай азаматтар қамданып жүр, осындай заңнан не салып жатыр. Осындай азаматтар Қазақстанда көбейе берсін. Ішімізге тамақ, мания бәрі осы облысын жасап жатыр. Ақша уақытымен біздер мында бетон монолитке келіп бетон құйып жатыр. Басқа аудандарда мысалы 1-2 моншадан бар, біздің ауылда монша жоқ. Жұмыс істеп жатқан адам 20 адам істеп жатыр. Осы кешенде болатын болашақта қоғамдық бассейн, қоғамдық монша, әйелдер еркектерге бөлек пиццерия. Ауыл ажары азаматына сын. Бұл ретте өскен өңіріне селқос қарамайтын Сержан секілді сергек жандар жәрдемі көпке үлгі дейді ауылдастары. Ал тындырылған тірліктерді тізбелесек, жыл басынан бері меценаттар көмегімен 71 миллион теңгеге 46 жоба жүзеге асқан. Кезінде ауыл аймақтан түлеп ұшқан талай азамат туған жерге бет бұрды. Кейбірі көпір тұрғызды, кейбірі кітапхананы жөндетті, балаларға ойын алаңдарын салып берді. Жетім мен жесірді жебеді, қамқорлыққа зәру жерлестерін қолтығынан демеді. Ең бастысы, ауыл аймағын ажарландыруға атсалысып жүрген Атымтай жомарттар алда да осы қарқыннан таймаймыз деген ниетте. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.